Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Пека KZ. Достар, мен бүгін сіздерге Black Russia'да қалай тез не кірудің жол, серверге кірудің жолдарын үйрететін боламын және де қай уақытта тиімді жолдарын үйрететін боламын. Видео бастамастан тұрып, менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер обязательно. Достар, мен жақын арадан бастап осы Free Fire, Black Russia, тағы басқа ойын түрлерінен стримдар жүргізетін боламын. Сіздер мені барынша қолдап, поддержка беріп кетсеңіздер, мен мотивация алып, келесі видеоларымды тезірек шығаруға мотивация алатын едім деймін. Мінекей, қазір мен Black серверде ойнаймын. Егер менімен бірге ойнаған келсе, Black серверіне қосыл және де менің Бека Марго деген никімді тірке. Дәл осылай, мінекей, Бека Марго деген, Бека Марго, дәл осылай жазылады. Дәл осылай жазып, менің никімді тіркеп кірсең болады. Мен бүгін қазір тез кірудің жолдары және де бұны қалай тез кірудің жолдары, тағы басқа, короче, болады ғой, қалай сетің дұрыс па, сондай да. Короче, достар, бұған кіру үшін обязательно бірінші болып сіздің сетіңіз дұрыс болу керек. Главное, сіздің сетіңіз ұрып тұрса, короче, Ватсаптан сообщениялар келсе, сразу резко ашатын болса да, сетіңіз зың ұстаса, осыған обязательно сізді ойынға қосатын болады. Егер сіздің сетіңіз слабый болса, тағы загрузка болып тұра берсе, мінекей, мен білектерден серверде ойнаймын, сетіңіз загрузка болып тұра берсе, демек, сізді ойынға кіргізбейді. Сервер толалығына қараңыздар. Сосын сіздерде егер сервер толып тұрса, сіздерді кіргізбейді. Бекерге оны күтіп әуре болмай ақ қойыңыздар, штандарыңызды құртып. Лучше егер серверде үш төрт адам бос болып отырса, былай жасауға кеңес беремін. Мінекей, guild, сіздер оған не жібересіздер, запрос, мен ойынға қос дегендей. Guild, егер болмай жатса, guild game, дәл осылай жазыңыздар. Егер де сіздерді кіргізуі де мүмкін, кіргізе қалуы да мүмкін, сервердің толалығына және жаңа айтқандай сеттің ұстауына байланысты. Қазір, достар, сіздер ең алдымен қалай кіре алмай отырсаңыздар, мінекей, сіздер ерте жатып, ерте тұрыңыздар да. Короче, сағат 3:30-нан бастап сағат 10:30-ға дейін, даже 11-ге дейін ойнауға сіздердің мүмкіншіліктеріңіз артады. Бұған, бұл ойында егер сіздер 3:30-нан 11:30-ға дейін ойнасаңыздар, сіздер кіріп еркін ойнай аласыздар. Сіздерді кіргізбей, дәл осылай сервер полный деп отырмайды да, кіруге мүмкіншіліктеріңіз артады. Егер де сіздерді болмай жатса, осы тұра берсе, демек, сіздерді ол серверге қабылдамайды. 3:30-нан 10:30-ға дейін, нақты жауап, дәл соған дейін кіріп ойнасаңыздар болады. Егер басқа уақыттарыңызды теледидар қарап немесе басқа тірлік жұмыстарыңызды істеп, уақыттарыңызды өткізулеріңізге болады және де или басқа ойындарыңыз болса, басқа ойын ойнап, 3:30-нан 10:30-ға дейін кірулеріңізге болады. Одан ары кіріп, шаршап, төзімдеріңізді тауыспай ақ қойыңыздар деймін. Келесі видеолардың тез шыққанын қаласаңыздар, достарыңызға таратып, видеоға лайк басып, подписаться етіп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Маған мотивация беріңіздер, сіздер қуантарлықтай. Келесі кездескенше, амандықта жүздескенше.